Ассалаумағалейкум, достар! Сенімен бірге мен, Али. Және де бүгін біздің 100 зомбимізге қарсы соғысатын біздің күшті, керемет нубымыз, қолына алмазный меч ұсталған, жетінші урон. И, короче, достар, видеоның атынан және де керемет превьюдан көргендеріңіздей, осы үлкен аренада біздің нубымыз осы мына жерде зомбилар шығады, шықпайды, осыны зомбиларды қоямыз өзіміз. Осы 100 зомбиге қарсы соғысатын болады. Ал керемет дайын деген ойдамыз. Біздің нубымыз тек қана қолына, тек қана емес, не, үстіне броня киеді, потому что 100 зомби өте көп. Ол дейтін сразу тек осындай голый тұрғанда өлтіріп тастауы мүмкін. Өлтіріп мүмкін емес, өлтіріп тастайды. И потом золотой яблоко жейді обязательно. Ой, тұншығып қалдым ғой сөйлеп сөйлеп. И, короче, сол соғысады, короче, соларға қарсы. Қызық болады деген ойдамын. Сіздер лайктарыңызды басып, ары қарай бізді қолдай беріңіздер. Біз осындай күшті нәрселер түсіреміз. И алдында лабиринтті күтіп жүргендер болса, оны да тағы түсіретін боламын. Пока что енді осы ортадан кішкене бөлуге керек болды, ол бөлгіміз келді. И потом сондықтан нубымыз біздің, мінекей, достар, біздің осылай түнге қойып қойдық, потому что біз ана неге қойып қарадық, күнге қойып қарадық, мынау зомбиміз өзімен өзі шығып, сразу өртеніп кете бастады. Енді пока что тек бір ақ зомбиге қарсы ойнайтын болады. Көрейік, мына Маридің, Маридің деген нубымыздың мечі оны қанша удардан өлтіреді. Давай, бастай берсең. Есікті ашып, үлкен аренаны, осы үлкен аренамызда қазір 100 зомби сияды, сияды енді обязательно. Сыртта да зомбилар жүр, скелет жүр. Давай, міне, кетті. Бір удар, екі удар, екі удардан өлетінін көрдік. Сондай 100 зомбиге қарсы 100 зомбидің бәрін өлтіретін болса, 200 удар береді екен. Давайте енді қазір 10 зомби шығарып қарайық. 10 зомбиді Мади сонда қаншасын өлтіреді, соны көретін боламыз. Мінекей, достар, Мади уже жаңағы бір зомбиді спокойно өлтіріп тастаған болатын екі удардан. 10 зомби мына жерде, басында шлемі керек пе, анау мынау кожаный, анау мынау бәрі керек пе, бәрі бар мына жерде. Енді сол Мади, Мади демей ақ қояйын, нуб деп айта берейін. Нубымыз, давай, дайын. Мен қазір ортадағы есік маған ашылатын болса, ашып жіберейін. Фук, бастады. Ал міне, по очереди кетті. Ал қырады деген ойдамыз. Давай, давай, еще яблоко бар, яблоконы жеп ал. Ой, екі удар кетті. Ой, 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 смело өлтіріп тастайтын сияқты. Че то, хп нормально ма? Иә, нормально. Все, болды, онда өлтіреді. Қашпа, давай, давай. Қашып жатыр да. Ана лук алып алдың ба, не? Иә, алдым. Давай, давай, өлтір, өлтір, қыр, қыр, давай. О, кетті, кетті. Ана үстінде бронялары бар зомбилар че то көп урон, оларды көп ұру керек екен, а то өлмей жатыр. Вот, мына түрлі айла тәсілдерін қолдануда өзінің енді. Вот, екеуін өлтірді. Енді мына екеуі естімейді, потому что олар дейтін былай спавннан шыққан да, олар ана түн болған соң шыққан. Жаңағы 10 зомбидің бәрін өлтіріп тастады. Өлтіріп тастай сал мынаны, мен өлтіріп тастай саламын. Вот, мынау енді мына килл менің атым жазылды. Енді почти мына жерде уже 12 килл жасап тастады. Мына 10 килл жасаймын деген ойын ойда болдық. 11 килл, 12 килл жасап тастаған болатын. Енді қазір мына жерге біз 100 зомби қоямыз ба уже сразу? Давай, 50 зомби қояйық. И потом көрейік, 50 зомбиге әлі келсе, шамасы келсе, уже 100 зомбиге дейін кішкене шамасы кетті деп ойдамыз, потому что золотой яблоко бар садаға, оған қазір өлтіріп тұрмын. И давайте 50 зомби қояйық мына жерге. Достар, біздің нубымыз 50 зомбиге қарсы дайын. Қазір сіздерге 50 зомбиді көрсем, түрлері жаман қорқынышты, кәдімгі айырып тастайын деп тұр ғой. Біздің нубымыз де бірақ оған қарсы тұра алатындай шамасы бар. Яблоко жеп алдың ба? Яблоко жеп алдың, золотой яблоко жеп ал. Мынаны қараңызшы, достар, 50 зомби ішінде тағы жаңа кішкентай кішкентай зомбилер де бар. Кішкентай зомби, білесіздер ғой, кәдімгі өзі шапшаң, тез тез барады да, адамның аяғына жабысып, скорости қатты да, короче, тез өлтіріп тастайтын. 50 зомби жаман көп бәрі дейтін. 50 зомби емес, мына жерде почти 60-қа жақын не, мына спавннан шыққандары бар да қастарында. И потом былай да Мадиде, ну, біздің нубымызды артығымен қойып жіберді осы жерге. И мына жерді ашқанда, давай, біздің нубымыз да дайын. Мен аштым. Ал кетті, бастады. 50 зомби жалғыз бір адамға қарсы. Ой, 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 лукпен алыстан қарап тұр, яблоконы да жеп ал. Ой, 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 кетті. Міне, нағыз шайқас кетті осы жерде, нағыз шайқас кетіп жатыр. Че то мен дейтін ғой, сенбейтінмін, өліп қалатын сияқты, потому что біздің нубымыз, 50 зомби көп мына жерде, чуть мына жерде лагать етіп кетті. Ой, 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 сен кәдімгідей ортасына түсіп кеттің ғой аналардың да. Ну, яблоко жеп ал, если что. Қараңыздаршы, кәдімгідей мына таласып жатыр ғой, яблоко жеп алып отыр. Мына қастарында жаман кетіп жатыр. Ана кішкентай зомби кәдімгі аяққа там оратылып жүр, оны өлтіріп тастады, бірақ бір бұрышқа тақалып қалды. Артынан да кетіп, алдынан да. Яблоко жеп ал, давай, а то өлесің ғой. Е мое, мына қаншама зомби мына жерде дейтін. Өз орнына қайтып кетті. Кәдімгі бүйтіп қашып-қашып әйтеуір өлтіріп жүр. Мына жерде қанша зомби екенін білмеймін. Примерно бір жетеуін өлтірген бар енді. Жетеу бар болар өлтірген ішінде. Потому что әлі көп, мыналар әлі хабары жоқ. Иісін сезбей тұр. Нубымыздың. Нубымыз да молодец, бәрін айырып. Ей, есікті жауып қойыпсың. А, енді ашылды. Давай. Өзі есікті жауып қойып сырттан өлтіріп тұр ғой кәдімгідей, харам, ей. Ит жаппа. Ой, ой, молодец кәдімгідей. Екі удардан бәріне беріп жатыр ғой. Давай, давай, ой, яблокосын жеп жатыр, жизні аз қалған сияқты. Кетті, әдемі кетіп жатыр, базар жоқ, ей. Өлтір, өлтір, давай. Кәдімгідей қызық болып жатыр, қазір 100 зомби вообще кәдімгі тыпырлап қандай болып кетеді екен, маған сол лукпен атып жатыр пока что, қазір лукпен кетіп жатыр мына жерде. Мыналар вообще есіне алып танып жүр вообще, қай жаққа барарын білмей. Давай, давай, давай. Достар, қызық болса лайктарыңызды басып отырыңыздар. Бір бұрышқа тақап алып мынаны қинап жатыр ғой, Мадиді дейтін. Нубымызды қинап тастап жатыр ғой. Лайктарыңызды басып арнаға жазылып отырсаңыздар, достар, осындай керемет келесі серияларда осындай күшті-күшті видеолар түсіретін боламыз. Айтпақшы, достар, ана Але дейтін каналға видео көптен шықпай кетті, оны салатын боламын, видеосын ертең міндетті түрде салатын боламын. Жаңа видео, күшті керемет видео салатын боламын. Күтіңіздер ол каналдан да видео. Давай, енді мына жерді спокойно өлтіріп тастайды. Еще күн ашылып жатыр, как күнді қайтып батыру керек, потому что зомбиларымыз өртеніп кетеді. Уже өртеніп бастайтын бар, мына керемет рассвет басталып жатыр. Мына ап-азғантай зомби қалды, енді мына жерде өлтіріп тастайды. Басында мен сенбеп едім, потому что өлтіре алмайды деп. Ой, міне кетті. Азғантай ақ зомби қалды. Алардың кейбіреулері, потому что өртеніп кететін болатын алардың кейбіреулері. Давай, давай. Күшті кетіп жатыр мына жерде. Болды. 5 ақ зомби. Төртеуі қалды. 2 удар. Мыналар 3 удардан өліп отыр ма? Мына мечтің че-то күші азайып қалған сияқты. 2 ақ зомби қалды. Шыбын қырлы көрмей. Міне, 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 өртеніп бастап жатыр. Сол үшін біз түнге қойып ойнап жатырмыз жаңадан бері. Молодец, нубымыз дейтін мына жерде 50 зомбиді айырып тастаған болатын. Вообще мына жерде оларды қарсылас көрмей керемет етіп тапап өткен болатын. Енді 100 зомбиге қалай болады екен? Мына жер бытысып жатады. Жаңа көрдіңдер, 50 зомбидің өзінде анандай кәдімгі бытысып отырды. Енді қандай болады екен? Ал енді 100 зомбиді көресіздер. Еба, достар, мынаны қараңдаршы. Қанша зомби, еба. Мынау дейтін 100 зомби емес, мынау 100 зомбиден де көп, тіптен қанша екен? Примерно 2 стак қойып тастадық, сонда 2 стак жүз жиырма сегізді, жүз жиырма сегіз штукқа қарсы біздің осы керемет нубымыз айыратын болады. Ал жизнь кетіп жатса, яблоко жеп алып тұр. Бізде мына жерде қату мүмкін екеуміздің соткамызда, потому что мына зомби да көп, мобтар көп болғаннан кейін еще сыртта да жүр, и потом мына жерде блок көп деген сияқты. Давай, мен ашып жіберемін, сен баста. Мен ашам, біздің нубымыз талай тал. Кішкентай не жүгіріп батыр ең бірінші. Ой, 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 садағын алып дайындалып тұр. Кішкентайға тиіп кетті. Давай, давай, давай. Ой, анау арқасына арқалап алған кішкентай, мынаны қараңдаршы. Арқасына арқалап алған ғой, бөпе етіп жатыр. Мынандайды мен бірінші рет көрдім, бар емес, мына қашып жүріп, потому что қиын болатын сияқты кәдімгідей. Мына жерде енді өлтіруге болады негізі, бірақ өте қиын болады. Мына кәдімгі золотой не киіп алған ғой, не еді мына аты? И броня киіп алған. И мына арқалап алғанға жаман таң қалдым. Мен бірінші рет көрдім ондай зомби бар екенін. Давай, давай. И кәдімгі по очереди келіп тұр, мына қарашы, кәдімгі очередьтен бір-бірінің артына кәдімгі сап қатырып келіп тұр ғой. Давай, жүзің аз болып жатса, яблоко жеп ал. Тез, тез. Давай, достар, сіздер лайктарыңызды басып отырыңыздар, кәдімгі керемет осы видеоға тырысып шығарып жатыр осыны сіздерге үшін. Давай, давай. Айыр, мына жерде әлі қанша зомби бар, мыналар вообще білмейді мына қастарында адам бар екенін. Но мына жерде примерно 20 шақты, 30 шақты мына жерде, бірақ давай яблоко жеп алсын, жүзің аз сияқты че-то. И так жеп жатыр яблоко. Қиналып жатыр, орталарында тұр. Аналар күрекпен, не мечпен айдап жатыр ғой нубымыздың үстіне. Давай, давай, ұр. Тез, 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 тез. Жестко, жестко. Жаман қиын болып жатыр мына жерде. Қанша қара, еттері қалып қойған мына жерде. Қанша мынау дейтін. 3 стак болған бар уже біздің нубымыздың инвентарында еттері. Давай, давай. Әлі көп бар, еба. Сен әлі 40-ын өлтірдің жақсы, 40-ын, жоқ, 35-ін өлтірген боласың сол. Сыртта вообще анандай жүр. Секретін. Өлтірсең көбейіп кете беретін. Давай, давай. Жестко кетіп жатыр мына видео, еба, тыпырлап жатыр ана үстіне кәдімгідей. Жестко. Ана андай типа андай шошқа бар ғой, ұрып қалсаң, бәрі саған жау болып кетеді. Иә, иә, свинья зомби, прям жынын келтіреді ғой кәдімгі адам дейтін. Ар жақтан тек ортасын шарап қойып тұр. Ана жақтан да, мына жақтан да талап жатыр вообще. Ё-моё, жизнь азайып жатыр, давай яблоко жеп ал сен дейтін. Прям жаман қинап жатыр ғой мына жерде дейтін. Ё-моё, қашып жатыр біздің нубымыз дейтін. Еба, қанша әлі. Примерно мына жерде 50 зомби қалды ғой. Жартысын өлтірдің сен. Давай, давай. Жестко кетіп жатыр мына жерде пока что. Жестко, жестко, давай, давай. Қырып тастап осының бәрін. 3 золотой брян, ту, брян деп қалыппын ғой. Броня киіп алған зомби келді мына жерде дейтін. Қырып жатыр. Жестко, жестко, давай, давай. Давай, жизнь азайып жатса, яблоко жеп ал сен дейтін. Азайып жатқан сияқты. Бәсе. Қашып жатыр мына жерде дейтін. Чуть лагать етіп жатыр, потому что моб көп болған соң ба мына жерде дейтін. И өз сен мына жерде ұтасың мына жерде. Если мына жерде яблоко болмағанда кім ұтады? Енді кім ұтатыны белгілі ғой, зомбилар ұтады. Яблоко жеп, и потом, если голый рукамен мынаны вообще 10 рет өлтіретін сияқтысың. Жестко, керемет өзінің тактикалар қолданады. Давай, сағат садақ шеш, алыстан. Тізіліп кетір ғой, кішкентай бала кетір. Шауып кетті кішкентай бала. Ой, ой, мынау жаман құтайшы керек стопты еще. Жестко мынау дейтін кәдімгі. Еба, ана қамыт әрең өлді еще, құтайшы командай зачарованный железный лопата ұстап алған ғой еще. Құтайшы болып. Ата-анасы қайда жоқ өзі? Лукпен кәдімгі айдап жатыр. Давай, давай. Сен өзің әлі жеңесің. Мен жеңісіне сенемін. Өз нубымның жеңісіне сенемін. Базар жоқ. Мына жерде уже қанша қалды? Примерно осы жерде естіпесек. Ана жақта қырылып жатыр өзі, мыналар вообще өз өздерімен. Сен давай, мынаның ішіне кіріп кетші, осының полясына. Осының жеріне қарай кіріп кетші. Давай, давай, кіріп кет сен. Яблоко жеп ал, жизнің аз ба? Кірді ал, біздің нубымыз мына жерге кіріп кетті ал. Кіргізбей жатыр. Енді әрең кірді. Жестко енді мына жерде таласып болады кәдімгі. Бәрі жан жақтан шабады. Жестко. 100 зомби болғанда өзі баяғыда бітіп қалатын, потому что мына жерде 2 стак болып кеткен соң вообще көп болып кетті. Мына екі кішкентай бүлдіршін шауып кетір мына жерде. Аяқ астын қарап жатыр, екі бүлдіршін шауып кетір. Железный лопатамен. Екеуі скорості жаман қатты екен мыналар дейтін, бір бұрышқа тақап алып қинап жатыр ғой әлі де. И маған дейтін жаңа бітіп жатқан сияқты еді, мынау әлі көп қой кәдімгідей. Давай, давай, ұрып таста бәрін. Тез, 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 мынау жаман қиын болып жатқан сияқты негізі, өзің ойнап көрмегеннен кейін. Бұрышқа тақап тастады ғой кәдімгідей. Мына шлемің сынып қалды. Шлемің сынып тастады, а то мына қараңдаршы. Яблоко жеп ал, бір киіп ал. Ей, мынау дейтін запасымен алып қойған ғой өзіне дейтін. Алып алдың запаспен. Давай, давай. Мына өзі мына жерде 30 зомби қалды да. Спокойно өтіп тастайды мынаны дейтін. Давай. Вот, вот, міне. Кетіп жатыр. Мыналар 2 удармен өлетін болса, сонда мыналарға дейтін примерно 250 удар берді ғой. Яблокосын жеп жатыр. Мечті біз особо көбейтпеген сияқтымыз, тек қана ана неге салдық та көбейтіп тастадық. Ал егер де андай болғанда жестко там қырып тастайтын сияқты. Отдачамен потом андай күйдіріп жіберетін бар ғой. И сол кезде жестко болатын сияқты. Міне, міне қашып жатыр біздің нубымыз. Давай. И азғантай ғана қалды. 20 зомби қалды, өлтіріп тастады сонда. И мынау біздің нубымыздың орнына шығып алыпты ана. Золотой броня, тағы да брян деп қалыппын ғой. Броня киіп алған зомбиміз. Давай. Жестко, жестко. Өлтірді мынаны да. Енді мынау 100 зомби өте көп болып кетті. Азғантай ғана қалды. Енді қырып тастады, давай бәрін. Тез, тез, тез скоростьпен. Давай, нуб, тез, тез, тез. Жестко. 4-еу, 3-еу. Отырып ақ қырып жатыр бәрін дейтін. Біреуі ғана қалды. Мына жаққа кір, мынаның бәрін қырып тастай сал. Жаңағы мына жерде толып тұрған зомбидің бәрін қырып тастады мына біздің нубымыз дейтін. Жестко болды кәдімгідей. Базар жоқ, 3-еуі. Давай. Біреуі лопата, біреуі меч ұстаған, еще железный, зачарованный. Яблоко жеп жатыр, жизнь азайып сияқты. Все, болды, 2 ақ па? 5 ақ зомби қалды. Все, болды, жеңіс біздің қалтамызда. Жестко кетті мына жерде. Өлтірді біреуі дейтін. А, лукпен өлтіремін дейді, давай, лукпен. Бәрін лукпен өлтіремін дейді, давай, давай, лукпен. Айдап жібер бәріне. Күшті, күшті кетіп жатыр. Чё-то мына лукпен дейтін ұзақ кетіп қалған сияқты. Олар лукпен тіреліп қалғысы келмейді. Тірелмей жатыр ғой до того. Да, мечпен қырып тастау, мечпен қырып тастау. 3-еу, 2-еу, 2-еу, 1. Пуф, болды. Біздің нубымыз айырып тастады. Көріңіздер, достар, келесіде немен шықсын, големмен шықсын ба, или скелеттермен садаға түссін ба, қалай болсын, достар, жазып кетіңіздер комментарийге міндетті түрде. Егер де големмен шықсын, мына жерде жестко болатын сияқты осы аренада. 100 голем, 100 голем. Өте көп болып кететін сияқты. Оны да көретін боламыз біз, мынаның бәрін көтереміз. И солай келесі видеода қандай нәрсемен, зомбимен қырылсын. Керемет расцвет мына жерде. Шығып жатыр, күн шығып жатыр. Мына жерде күн, ай батып жатыр. Осымен, достар, бүгін керемет видеомыз соңына жетті. Біздің нубымыз 100 зомбиді қырып тастаған болатын. 100 емес, 100-ден көп зомбиді қырып тастаған болатын. Сіздерге видео ұнаған болса, арнаға жазылып лайк басыңыздар. И сіздермен бірге болған мен Але және де Мади нуб. Ал қош сау болыңыздар, давайте.